2010 жылдың 1-ші қыркүйегінде Талдықорған қаласында физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебі дарынды балаларға арналып ашылды. Бұл білім шаңырағы. Оқу бағдарламаларының қазіргі заманның талабына сай үлгілерін енгізу мен іске асыруға, мониторинг, зерттеулер жүргізуге арналған тәжірибе аймағы болып табылады. Қоғамға қызмет ету, салауатты өмір салтын ұстану, сапалы білім алу мектептің әрбір тұлғасын көшбасшы болуға бағыттайды. Мектептің миссиясы Қазақстанның зияткерлік әлеуметінің көтерілуіне, көшбасшылық құзыреттілігі қалыптасқан, адами қасиеті жоғары, зияткерлік тұлғаны тәрбиелеу, ұстаздар мен оқушылардың ұстанымына айналды. 2010 жылдың 1990 айында Назарбаев зияткерлік мектебінің балабақшасы ашылды. Сол кезден балабақша мен бастауыш мектептің оқушыларына көшбасшылыққа алғашқы қадам атты арнайы курс жүргізіледі. Баланың бойында көшбасшылық қасиеті ерте кезінен дамитындықтан, оны анықтау балабақша ұжымының ең бірінші міндеті болып есептеледі. 2012 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап, біздің балабақшада тілдік ортаға енгізу бағдарламасы негізіндегі мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқыту бағдарламасы бойынша жұмысы жүргізілуде. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты өзге ұлт өкілдерін, сондай-ақ орыс тілді қазақ балаларын ерте жастан мемлекеттік тілге баулу. Тілдік ортаға енгізу бағдарламасын тиімді жүзеге асыру, сонымен қатар баланы жан-жақты дамыту мақсатында біздің балабақшамызда Монтессори аймақтары құрылды. Балалардың бойында мектепке дейінгі кезде көшбасшылық қабілеттерін қалыптастыру мақсатында мектепте балаларды оқыту мен тәрбиелеуге бағытталған көшбасшы бағдарламасы құрастырылып, белсенді түрде жүзеге асырылып жатыр. Бастауыш мектептегі көшбасшылыққа алғашқы қадам курсы кіші сыныптардың балаларына әлемді жақсартатын адамдар. Бұл үздік көшбасшылар екенін дәлелдейді. Сол арқылы кішкентай бүлдіршін қоғамда қалыптасқан құндылықтар мен қағидаларды дұрыс ұстанып, еңбек ету мен пайдасын тигізуге үйренеді. Назарбаев зияткерлік мектебінде білім беру процесі оқытудың белсенді әдіс тәсілдеріне сүйенеді. Оқушылар әр түрлі ситуациялық проблемаларды жан-жақты қарастырып, өзінің білімін тереңдету үшін тыңғылықты еңбектенуді үйренеді. Осы күні оқушылардың үлгерімін, білімдегі жетістіктерін дұрыс бағалау үшін критериалды бағалау жүйесі енгізіліп отыр. Көп жылдық тәжірибесі бар, шығармашыл, мақсаты айқын ұстаздар шәкірттерге сапалы білім беруді ғана көздемей, өнегелі тәрбие мен болашаққа балаға дұрыс кәсіби бағыт беруге тырысады. Мектептегі үш тілдік саясаттың орынды жүргізілуіне байланысты, оқушылардың бойында барлық ұлт өкілдеріне деген құрмет, толеранттылық, басқа тілдерді оқып үйренуге деген қызығушылық, сонымен бірге шығармашылық және сын тұрғысынан ойлау қабілеттері дамиды. Мектепте біліктілігі жоғары, көп жылдық тәжірибесі бар педагогтар, болашақта өз ісінің шебері атануға лайық жас мамандар және Америка Құрама Штаты, Канада, Ұлыбритания, Оңтүстік Африка, Ямайка, Кения мемлекеттерінен келген шетелдік әріптес ұстаздар қызмет етуде. Team Teaching жүйесі бойынша қазақстандық және шетелдік педагогтар бірлесе отырып сабақтарын жоспарлап өткізеді. Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебіндегі командалық оқыту Team Teaching әдісі оқыту мен білім беруді әр түрлі іс тәжірибе жинақтауға мүмкіндік береді. Командалық оқыту бұл екі мұғалімнің өзара қызметтестігі ортақ мақсатқа жету үшін, яғни біздер оқушылардың білімдерін жетілдіруге ұмтыламыз. Назарбаев зияткерлік мектебінде жұмыс жасауым өзіме ғана емес, басқа да халықаралық мұғалімдердің іс тәжірибесіне зор үлес қосты. Біз мектептегі қонақжайлылықты үнемі сезініп жүреміз. Оқушылардың дамуына және олардың жетістікке жетуіне елеулі үлес қосуымыз үшін мектептің ұжымы оқушылары біздерге әрдайым қолдау көрсетеді. Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің әрбір оқушысы өмірлік ұстанымының белсенді болғанын қажетті деп біледі.
Сол арқылы жаңалықтардың ортасында болуға, отбасына қамқор көрсетіп, өз мектебіне, туған елінің ел жанды азаматы болуға үйренеді. Көшбасшылық қасиетті дамыту арқылы баланың бойында патриоттық сезімі кемелденеді. Білім алуда, спорт пен жеке шығармашылығын дамытуда белсенді болып, мұқтаж жандарға жан жылуын сыйлап, өмірлік көзқарасын қалыптастыруда құндылықтардың маңыздылығын түсінеді. Әр жасаған қадамдары арқылы көпшілікке көшбасшы болу маңызды, әрі қажет екенін өз іс-әрекетімен дәлелдеп, осы қасиетке үйрену қажеттігіне көз жеткізді. Мектепте қазіргі таңда оқушылардың өзін-өзі басқару ұйымы сәтті жұмыс істеуде. Бұл ұйымның оқушылары мектепті басқаруға қатысып, белсенді өмірлік ұстанымдары мен жарқын ұйымдастырушылық қабілеттері арқылы ұстаздарға шығармашылық ойлары арқылы өз қол ұшын береді. Шаңырақ көшбасшылары, сынып белсенділері және оқушылардың өзін-өзі басқару ұйымының кеңесшілері өзара қызметтес болып, мектептің қоғамдық өміріне белсенді қатысады. Мектебіміздің оқушылары қамқор және жақсылық жасауға ұмтыл атты әлеуметтік жобаларға, қоғамға қызмет етуге бағытталған іс-шараларға белсенді араласады. Балалар аптасына 2 рет айналайын балалар үйіне, облыстық оңалту орталығына барып, тәрбиеленушілеріне қазақ, ағылшын тілдерін үйренулеріне көмектеседі. Сонымен бірге ауылдағы 2 апта, ата-ананың кәсіп орындағы 10 күн әлеуметтік тәжірибелері, туған елге тағзым, тарихы терең заманның жерұйығы Жетісу, өлкетану зерттеушілік экспедициялары, зияткерлік мектептердің оқушыларына оқуға ұсынылған 100 кітап, Википедия, TEDx клубтары, қазақ әндері, Reading Times, Five a Day жобалары сәтті іске асып жатыр. Үлгілі отбасы курсы 2013-2014 оқу жылында мектеп бағдарламасына енгізілді. Бұл курс Назарбаев зияткерлік мектебінің миссиясын ұстана отырып, қоғамға, қаламызға және мектебіміздің игілігіне қызмет ететін патриот ата-аналарды қалыптастыратын, олардың көшбасшылық дағдыларын дамытуға бағытталған бағдарлама. Үлгілі отбасы курсы аясында мектеп қабырғасында ата-аналарға арналған бірнеше клубтар іске қосылды. Олар денсаулық клубы, ағылшын тілінің клубы, тілдік ортаға ену клубы, спорт клубы, данс клуб, кітап әлемінде атты отбасымен бірге кітап оқуға арналған клуб. Салауатты өмір салтын ұстануды насихаттау мектеп ұжымының басты мақсаты. Мектепте хор, драма, хореография студиясы, спорт секциялары, үстел теннисі, тоғызқұмалақ, волейбол, футбол, баскетбол, джиу-джитсу, шахмат, туризм сияқты үйірмелер мен секцияларына оқушылардың қатысуға мүмкіндігі бар. Оқушылар белсенділік үзілісінде дене жаттығуларын жасап, флеш-моб билеуді дәстүрге айналдырған. Мектепте пән олимпиадаларының құрама командасын дайындауға үлкен көңіл бөлінеді. Осы күні халықаралық, республикалық олимпиада жеңімпаздары зияткерлік мектепте 3 мәрте Қазақстан Республикасының үздік олимпиадалық мектебі атағын иеленді. Назарбаев университетіне және халықаралық жоғары оқу орындарына түсу үшін мектебіміздің түлектері қорытынды аттестациядан ойдағыдай өтеді. Ағылшын тілінен IELTS сертификатын, жеке пәндер бойынша білімдерін растайтын SAT емтихандарын тапсырып, сертификатын алып шығады. 2012, 2013, 2014 жылдары мектебімізден 220 түлек үлкен өмірге қанаттанды. Олардың 100% еліміздің және шетелдің үздік жоғары оқу орындарына түсті. Осы күні 43 түлек Назарбаев университетінің студенті атанды. Жоғары білікті мамандар, дарынды оқушылар, айқын мақсат пен нәтижелі еңбек. Міне, бұл жарқын болашақтың кепілі. Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің ұжымы еліміздің көркеюі үшін бар күшін салып еңбек ететін азаматтары.